Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы жазаның ұғымы және мақсаттары. Пәніміздің атауы Қазақстан Республикасының қылмыстық құқығы жалпы бөлік. Сабақтың жоспары қылмыстық жазаның түсінігі және оның мәні, жазаның белгілері, жазаның мемлекеттік мәжбүрлеудің өзге шараларынан айырмашылығы, жазаның қылмыстық құқықтық ықпал ету шараларының жүйесіндегі орны және жазаның мақсаттары. Сабағымыздың мақсаты білім алушыларға қылмыстық жаза жүйесінің түсінігін және маңызын, жіктелуі мен жаза мақсаттары туралы түсініктерін қалыптастыру. Жаза бұл мемлекеттің жасалған қылмыстық құқық бұзушылыққа деген реакциясы. Егер қоғамға қауіпті әрекет жазаға әкеліп соқпаса, онда ол қылмыстық құқық бұзушылық болып есептелмейді. Қылмыстық құқық бұзушылықтың жазалану белгісі қылмыстың міндетті белгісі болып табылады. Жаза соттың үкімі бойынша тағайындалатын мемлекеттің мәжбүрлеу шарасы. Ол қылмыс жасауға кінәлі деп танылған адамға қолданылады. Және ол адамды қылмыстық заңда көзделген құқықтары мен бостандықтарынан айыру немесе шектеу болып табылады. Қазақстан Республикасының Конституциясының 75-ші бабының 1-ші бөлігіне сәйкес Қазақстан Республикасында сот төрелігін тек қана соттар жүзеге асырады. Қазақстан Республикасы Конституциясының 76-ші бабының 1-ші бөлігіне сәйкес сот билігі Қазақстан Республикасының атынан жүзеге асырылады. Және өзіне азаматтар мен ұйымдардың құқықтарын, бостандықтарын және заңды мүдделерін қорғауды Қазақстан Республикасы Конституциясының өзге де құқықтық нормативтік актілердің халықаралық шарттардың орындалуын қамтамасыз етуді мақсат етіп қояды. Жаза бұл мемлекеттік мәжбүрлеудің ерекше шарасы. Жаза жеке сипатта болады. Ол тек қылмыскерлерге ғана қолданылады және ешқандай жағдайда да басқа адамдарға жүктелмейді. Мысалы, кәмелеттік жасқа толмаған қылмыскердің ата-анасына оның баласы жасаған қылмыстық құқық бұзушылығы үшін жаза жүктелмейді. Жаза әр қашан қылмыс жасаған адамның құқықтары мен бостандықтарын шектеуге байланысты. Оған белгілі бір моральдық қасірет әкеледі және белгілі бір құндылықтардан айырады. 15-17 ғасырларда қазақтың әдет ғұрып заңында жазалардың мынадай түрлері болған. Рудан қуып жіберу, кінәліні жәбірленушінің туыстарына беру, адамның жеке басына қарсы жасалған қылмыстар үшін, мүліктік қылмыстар үшін айыппұл тағайындау, денеге ауыр жарақат салынған үшін, кісі өлтірген үшін құн тағайындау, өлім жазасы, әке шешесін сыйламаған, құрметтемеген балаларға және антты бұзғандарға масқаралау жазалары қолданылған. Қылмыс пен жаза қылмыстық құқық өзінің пайда болған кезінен бастап бір-бірімен тығыз байланысты ұғымдар. Қылмыстық жаза мәселесі қылмыстық құқық теориясында ерекше орын алады. Өйткені қылмыстылықпен күресу шараларының жүйесіндегі ең ауыр да, қатаң да және ең қажетті шаралардың бірі болып табылады. Қылмыстық жаза мемлекеттік мәжбүрлеу шараларының жеке бір түрі және оның өзіне тән мынадай белгілері бар. Жазаның бірінші белгісі ол мемлекеттік мәжбүрлеу шарасы. Бұл жаза тек мемлекет атынан сотпен ғана тағайындалғанын білдіреді. Жаза тек қылмыс жасаған үшін кінәлі адамға ғана тағайындалады. Жаза тек қылмыс үшін тағайындалады. Жаза әр қашан қылмыс жасаған адамның құқығы мен бостандығын шектеумен байланысты. Яғни объективтік мазмұны бойынша жаза жапа шектіру болып табылады. Жаза сотталған адамға соттылық атағын береді. Жаза жария түрде ашықтан ашық сотпен тағайындалады. Жаза дегеніміз соттың үкімі бойынша тағайындалатын мемлекеттің мәжбүрлеу шарасы. Жаза дегеніміз сот үкімі бойынша тағайындалатын мемлекеттік мәжбүрлеу шарасы. Жаза қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылған адамға қолданылады және ол осы адамдарды құқықтары мен бостандықтарынан осы кодексте көзделген айыру немесе оларды шектеу болып табылады делінген Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 39-шы бабының 1-ші бөлігінде. Қылмыстық жаза туралы мәселені көтергенде, оның қылмыстық жауаптылық пен ара қатынасынан ажыратқан жөн. Жауаптылық пен жаза ұғымдарын жекелеп алып қарайтын болсақ, жаза ұғымынан әлдеқайда жауаптылық ұғымы ауқымдырақ.
Өйткені жаза қылмыстық жауаптылықтың маңызды сатыларының бірі болып табылады. Қылмыстық жауаптылықтың басталу уақыты болып, қылмыстық бұзушылықтың жасалуы, ал аяқталу уақыты болып, соттылықтың жойылуы немесе өтелуін айтады. Қылмыстық жауаптылыққа сот және тергеу анықтама прокуратура органдары тартып және босатады. Ал жазаны сот тағайындап, сот босатады. Қылмыстық заңда қылмыстық жауаптылық пен жазаны бір-бірінен ерекшелейтін нормалар кездеседі. Мысалы, қылмыстық жауаптылықтан және қылмыстық жазадан босату негіздері әртүрлі. Сонымен жаза соттың айыптау үкімінде жүзеге асырылған қылмыстық жауаптылықтың мәні болып табылады. Соттылықтың өтелуі және жойылуы жазамен байланысты барлық құқықтық шектеулерді жояды. Жазаның мақсаттары. Жаза әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіруді, сондай-ақ сотталғандарды түзеуді және сотталған адамның және басқа да адамдардың жаңа қылмыстық құқық бұзушылық жасауынан сақтандыру мақсатында қолданылады. Жазаның мақсаты ол үш мақсат, яғни әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіру, сотталған адамдарды түзеу, сотталған адамның және басқа да адамдардың жаңа қылмыстық құқық бұзушылықтар жасауының алдын алу. Жаза тән азабын шектіруді немесе адамның қадір қасиетін қорлауды мақсат етпейді. Енді осы көрсетілген әр мақсатқа жеке-жеке тоқталып кетсек. Әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіру қылмыстық заңда бірінші рет қарастырылып отыр. Әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіру әділеттілік қағидасына жақын, яғни жазаның жасалған қылмысқа сәйкес келуі және бір қылмыс үшін екі жауаптылыққа тартылмауы, тыйым салынуы. Әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіру деген қылмыс нәтижесінде бұзылған жеке адамның, қоғамның, мемлекет мүдделерін қайта қалпына келтіру. Материалдық зиян бұл айыппұл, мүлікті тәркілеу, түзеу жұмыстары кезінде айлық табысынан ұстап қалу арқылы өтелуі тиіс. Ал денеге келтірілген зиян қалпына келтірілмейді, немесе келтіруден шектелген. Жаза мен қылмыстың сәйкес келуі деген тағайындалған жазаның кінәлінің жеке тұлғасына, жазаны немесе жауаптылықты жеңілдететін және ауырлататын жағдайларға сәйкес келуін қарастырады. Сотталған адамды түзеу мақсаты. Жалпы алғанда адамды түзеу бұл адамның бойындағы қылмыс жасауға итермелейтін қасиеттерді жою. Қазақстан Республикасының қылмыстық атқару кодексінің 7-ші бабында сотталғандарды түзеу оның бойында құқықтық ұстанушы мінез-құлықты жеке адамға, қоғамға, еңбекке, адамзат қоғамының нормаларына, ережелер мен дәстүрлеріне оң көзқарастарын қалыптастыру делінген. Сонымен түзетудің мақсаты адамның мінез құлқын, сәрекетін қайта қалыптастыру, жаңа қылмыс жасауға себеп болған бойындағы теріс қасиеттерден оның арылуын көздейді. Түзеу барысында сотталғандардың бойында бұрын болмаған әлеуметтік пайдалы қасиеттер енгізіледі. Жаза өтеу барысында сотталған адамның көзқарасы, сенімі, әдет салты, жақсы жаққа қарай көзқарас өзгеруі түзеу мақсатының орындалғаны. Қылмыстан және қылмыстық құқық бұзушылық жасаудан жалпы және арнайы сақтандыру, бұл жерде біз жалпы сақтандыру деп қылмысты жасауға тек жаза мен қорқыту немесе басқа да адамды нақты жазалау арқылы қоғамдағы тұрақсыз адамдарды жаңа қылмыстан сақтандыру дегенді білдіреді. Арнайы сақтандыру сотталған адамды жаңа қылмыс жасаудан сақтандыру дегенді білдіреді. Яғни тікелей қылмыс жасаған адамға қатысты соған бақталады. Жазаның арнайы сақтандыру мақсатына мына жолдармен қол жеткізуге болады. Біріншіден, сотталған адам қылмыстық құқық бұзушылық жасау мүмкіндіктерін іс жүзінде айырылады. Мысалы, бас бостандығынан айыру, қамаққа алу, белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан айыру жазаларынан қолданудан мүмкін болады. Жазамен қорқыту арқылы, яғни сотталған адамды белгілі бір мүмкіндіктерден айыру, қылмысты қайталаудан бас тартуға итермелейді. Жазаны өтеу барысында сотталған адамның психикасына тәрбиелік әсер ету арқылы
оны жаңа қылмыстан сақтауға мүмкіндік береді. Яғни, бір сөзбен айтқанда, арнайы сақтандыру мақсатына адам өзінің рецидив қауіптілігін жоғалтқан кезде қол жеткізеді. Жазаның түрлері қылмыстық теріс қылыққа және қылмысқа тағайындалатын жазалар болып бөлінеді. Қылмыстық теріс қылыққа тағайындалатын жазаның түрлері ол айыппұл, түзеу жұмыстары, қоғамдық жұмыстарға тарту, қамаққа алу, шетелдікті немесе азаматтығы жоқ тұлғаны Қазақстан Республикасының шегінен тысқары шығарып жіберу қолданылуы мүмкін. Ал қылмыс жасаған үшін қылмыстық жаза мынандай түрлері қарастырылады. Ол айыппұл, түзеу жұмыстары, қоғамдық жұмыстарға тарту, бас бостандығын шектеу және бас бостандығынан айыру. Қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылған адамға негізгі жазамен қосымша жазалар да тағайындалады. Ол мүлкін тәркілеу, арнаулы әскери немесе құрметті атағынан, сыныптық шенінен, дипломатиялық дәрежесінен, біліктілік сыныбынан және мемлекеттік наградаларынан айыру. Белгілі бір лауазымды атқару немесе белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан айыру. Қазақстан Республикасының азаматтығынан айыру және шетелдікті немесе азаматтығы жоқ тұлғаны Қазақстан Республикасының шегінен тысқары шығарып жіберу қолданылуы мүмкін. Жалпы қылмыстық құқық бұзушылықтың алдын алу мақсаты жөнінде айтқанда, қылмыстылықпен күрес кезінде жаза ең негізгі құрал болып табылмайтынын есте сақтау қажет. Өйткені жаза қылмыстық құқық бұзушылыққа және оның себептеріне қатысты екінші орында екендігі белгілі. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.